Ордабасы ауданы Қараспан ауыл округы. Ең мәселе алдында 1-2 жылда бізге субсидия береді, қазір субсидия беру тиылып қалды. 300-ден астам жылыжай бар. Осы ауылдың әкімін өзіміз ел болып, халық болып сайлағанбыз. Армысыз көрермен, сіздермен бірге әкіммен бірге хабардың кезекті шығарылымы Ордабасы ауданында жалғасын тапты. Аудан бүгінде Түркістан облысы бойынша қарқынды дамып келе жатқан аудандардың бірі болып саналады. Оған сеп болатын ауданға қарасты округтердегі атқарылған жұмыстар бүгін біз әкіммен бірге Қараспан ауылдық округінде болмақ. Өздеріңіз білесіздер, бұл жердегі ауыл әкімі 2025 жылғы үздік ауыл әкімдерінің бірі. Ендеше бүгінде бұл жерде қандай жұмыс атқарылып жатыр? Бірге білек, бірге танысайық. Қараспан ауыл округінде 14 елді мекен бар. 14.257 халқымыз бар. Қазіргі таңда Қараспан ауыл округінде барлық жағдай, инфрақұрылым жағдайы жасалған. Енді қазір инфрақұрылым жағдай бойынша Қараспан ауыл округінде 14 ауылда таза судың бәрі қамтылған. Былтырғы 25 жылы 3 елді мекенге таза су кіргізіп, қазіргі таңда халқымыз 100% таза сумен қамтылып отыр. Енді газ мәселесіне келетін болсақ, 13 ауылдың барлығына газификация жүрілген. Халық қазір пайдаланып отыр. Былтырғы 25 жылы 5 елді мекенге газ тарту жұмыстары жүргізіліп, аяқталып, халыққа берілді. Қазіргі таңда Ақпан елді мекеніне осы айдың 15 числосы күні мердігерлер келіп жұмысты бастайын деп отыр. Оның бәрі қаражаты қаралып, мердігер анықталып қойған. Енді Ақпан елді мекеніне биыл жылдың соңына дейін жоспарлап отыр. Газ берілсе, Қараспан елді мекенінде 100% газбен қамтылады. Инфрақұрылым бойынша қазіргі таңда халықтың жағдайының барлығы істелген біз тарапымыздан. Енді әр ауылда 1-2 көшелеріміз қалып отыр. Оны биылғы жоспарға енгізіп, қазіргі таңда Сарыарық елді мекен, Пақташ елді мекенде 9 көшеге асфальт төсеу жұмыстары басталып кетті. Тас төселіп, осы айдың аяғына дейін асфальттанып, ел игілігіне беріледі деген жоспарымыз бар. Енді нақты Қараспан округі бойынша 11 білім ошағы бар. 3 бастауыш мектебіміз және 8 үлкен мектебіміз бар. Қазіргі таңда бұл мектептердің барлығы жаңадан соғылған. Жүдә болмаса, полный капремонттан ремонттан өткен. Енді ішкі дүниесі, қазіргі жағдайлар мектептің барлығы қазіргі заманға сәйкес келеді. Енді Қараспан ауыл округі бойынша 7 балабақшамыз бар. Балабақшадан тапшылық жоқ. Халқымызға қазір игілігіне 7 балабақша жұмыс істеп отыр. Біреуі мемлекеттік, 6-ы жекеменшік. Енді оның да тасымалдауы бар. 3 ауылдың ортасында бір балабақша болса, оның тасымалдауында бәріне жағдай жасалған. Енді қазір халықтан бір балабақшаның орын болмай тұр деген ондай арыз шағым түспеген. Енді Қараспан ауыл округі аграрлық және мал шаруашылығы көп дамыған. Бізде халқымыз бейімделген соған. Қараспан округі бойынша 41 мың гектар жер бар. 4640 гектар суармалы жеріміз бар. Атап өтетін болсақ, магистрал каналымыз былтыр 25-те жұмыстары аяқталды, бетондау жұмыстары аяқталып, Трансу мекемесінен 22 шақырым бетондалды. Қазіргі мынау шалғай ауылдардан осы қанша жылдан бері су бармаған мәселені шешіп, қазір шаруалар биыл 100% сумен қамтылып, ішкі дүниесіндегі жұмыстардың бәрін бітіріп отыр. Ендігі жылға Трансу мекемесімен қоса бірлесе отырып, аудан басшыларының көмегіменен, сол кісілердің бастауыменен ішкі 22 арығымыз бар, үлкен арық деп аталады. Сол бетондалу жұмыстары басталады. Қазіргі таңда Исламбанк арқылы жұмыс келісімшарттар тұрылып жатыр, қаражат бөлініп жатыр. Ендігі жылы 22 арығымыз, үлкен арығымыз бетондалса, осы шаруаларымыздың су мәселесін біртүрлі шешеміз деген ойдамыз. Енді мал шаруашылығына келетін болсақ, біздің Қараспан округінде қазіргі таңда өзі 15 мыңнан аса қой, 8 мыңнан аса жылқы және де басқа мал дүниелер бар. Бордақылау жұмыстары қарқын жүріп жатыр.
мынау 2,5% кредит алу мәселесінде көмек беріп жатырық. Өзінің кәсібін жүргізу үшін үйде отқан кісілерге қолдау көрсетіп, ырыс микрокредитный организациямен бірге біз сопровождение жасап, ол кісілермен келісіп, қазіргі таңда Қараспан бойынша 78 адам кредит алып, осы бағытта жұмыс істеп жатыр. Бұл бағытта тек қана мал шаруашылығы емес, және жылыжайлар. Енді жылыжайды атап айтатын болсам, Қараспан округі жылыжай бойынша өте жақсы дамыған, халқымыз бейімделген. Қазіргі таңның өзінде 300-ден астам жылыжай бар. Ол 4 ауылда қарқынды дамыған. Қазіргі біздің өнімдер, қиярларымыз, огурцы болгарскийларымыз осы Қызылорда облысы, Түркістанға, Алматыға, Жамбылға шығып жатқан жөні бар. Енді егіншілік болған соң бізде ол кісілерге қолдау көрсетеміз. Қазір жаңа атап өткендей, микрокредитный организациядан кредит алып беріп, өздерінің теплицасын соғып, отбасымен жұмыс жасауға жағдай жасап отырық. Енді қазір атап өтетін болсақ, Батыр Ата елді мекенінде аудан басшылығы мен халықтың алғысы, біз қазіргі бұрынғы совет өкіметінде кәсіпкердің қолына өтіп кеткен балдарды сауықтыру орны, соны сот арқылы аудан басшылардың Азат Оралбаевты атап өту керек, ол кісінің еңбегі өте мол. Сол мемлекетке қайтып, қазіргі таңда облыстық бюджеттен ақша бөлініп, үлкен реконструкция және жұмыстар жүріп жатыр. Енді биылға үлгермесе де, енді жылы осы балдар лагері ашылады деген ойдамыз. Қаражат бөлініп қойған, жұмыстар жүріп жатыр. Енді Ордабасы ауданы бойынша бізде балдарымызды жазды күні демалдыратын орын жоқ. Басқа Түлкібас, Сайрам аудандарына мектептен жіберіп отырық. Енді Құда қаласа, енді жыл ашылып жатса, осы Ордабасы аудандағы үлкен бір жаңалық болайын деп тұр. Енді қазіргі таңда инвестор тарту, 4-ші бағытты өзіміздің бюджетті көтеру мәселесі бірінші орында тұр. Қазір біздің Қараспан елді мекенінде инвестор тарту жұмыстары жүріп жатыр. Қазіргі таңда ИП Малаханов кәсіпкерді алып келіп отырық. 2 гектар тәлім жерді беріп отырық. Ол кісілер уже құрылысының жұмысын бастап жатыр. 3 бағытта жұмыс істейді. Бірінші бағыт жаңағы отходтарды өңдеп, жаңағы құрылыс материалдарын шығару. Екінші бағыт мини цехтарды қою, оған осы жергілікті халықты жұмысқа тарту. Үшінші бағыты мал бордақылау. 1000 басқа жер мал бордақылау алаңы дайындалып жатыр. Енді екінші мәселе инвестор тарту. Қазіргі таңда үлкен инвестор келіп отыр. 50 гектарға балық шаруашылығын ашу. Қазіргі таңда құжаттарын рәсімдеу, рұқсат қағаздарын тұрлау мәселесі болып жатыр. Қазір осы Сарыарық елді мекенінің жоғары жағында каналмен бойында 30 гектарға балық шаруашылығы, үлкен балық шаруашылығын ашу. Ол балық шаруашылығының осы Қазақстандағы ең үлкен балық шаруашылығының бірі болайын деп тұр. Енді ол кісілердің жоспары бойынша 70 гектар. Биыл рәсімдеп құжаттарын бітіп, күзде жұмыстар басталса, ендігі жыл 30 гектарды игерсе, ары қарай тағы да 30 гектарға рұқсатын алып беруге біз көмек береміз. Енді орада балықты олдырынан бастап процесі үлкен болады. Қазақстандағы бүкіл балық шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлерге олдырығында жеткізу, шабақ жеткізу және ең соңғы процесс және осырадан Қазақстанның рыногын балықпен обеспечить. Ол кісілерде келіп, қазір келісімшартқа тұрып отырық. Қазіргі мәселе жер тәлімін реттеп беру. Біздің бір жылдық бюджетіміз 101 миллион. Ол салықтан түсетін. Және өзіміз 4-ші бағыт бойынша кәсіпкерлерді ауылға тартып, ауылға тіркеп, сол 4-ші бағытта түскен қаражатты өзіміздің ауылдың тұрғындарының мұқтажына жаратамыз. Өзіміздің қоғамдық кеңесіміз бар. Сол сияқты мынау қазір Бесен ауылынан халықтан өтініш түсіп отыр. Кіреберістегі кішігірім көпірдің ремонтын істеу керек. Соған қазір сметалық құжатын жасап отырық. Сол өзіміздің бюджетті көтеріп отырып, және халықтың ұсынысын 2 миллиондық, 5 миллиондық және конкурсқа шығарып өзіміз реттеп отырық. Енді атап өтсем, былтыр
осы бағытта 4 көпірді жөндедік. Мәдениет ауылында, Ақпан ауылында 2 көпір. Содан кейін мынау Сатпаев мектебінің алдында балдар өтетін көпір бар еді. Өте жағдайы мүшкіл еді. Соларды осы бағытпенен, 4-ші бағытпенен өзіміздің қаражатымызға халықтың ұсынысы бойынша полностью ремонттап бердік. Таза Қазақстан акциясы бойынша жұмыс тоқтап атқан жоқ. Таза Қазақстан аясында үлкен ауқымды жұмыстар жүріп жатыр. Осы сенбіліктер жүріп жатыр. Халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қазіргі енді өздеріңіз білесіздер, бірінен бастап заң қабылданды. Енді жеке мекеме, жеке үй тұрғыны болсын, мекеме болсын, өзінің берілген территориясынан 5 метрге жүріп нақты жауап береді. Осы жөнінде де халықпен қазір тығыз жұмыс істеп, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Таза Қазақстан бойынша бізде 14 елді мекен бар. 14 елді мекеннің график бойынша ТО елдармен договорға отырғанбыз. Қараспан ауыл округінің өзіміздің полигонымыз бар. Осы Қараспан елді мекенінде. Осы жүйені үйлестіріп, қазір жұмысқа қойып қойғанбыз. Ол 1,5 жыл болды. Қазір осы ИП елдермен жұмыс істеп жатқанымызға. 14 ауылды кезең-кезеңімен өз апталық графигі бар, халықта үйренген. Сол аптасына 1 рет аралап шығады. Цифрландыру бойынша президентіміздің биылғы жылды цифрлизация жылына белгілеген өздеріңіз білесіздер. Қазіргі енді цифрлизация ол ауқымды жұмыс, әлем деңгейінде жүріп жатқан жұмыс. Бұл деңгейде қазіргі таңда халық оны сезініп отыр. Қазір цифрлизацияның жүріп жатқан. Неге десеңіз, қазір бұрындағыдай әр справкаға, әр қағазға еш жаққа бармай. Қазіргі барлығы қандай арыз шағым болса да өтінішпен де тастайды. Басқа да сайттармен, онлайн сайттармен бізге тастап отырып, біз қарап отырып, сол арқылы шешім қабылдап отырмыз. Оның өзі үлкен прогресс деп ойлаймын. Енді бұл цифрлизация тоқтамау керек қой, бұл алға жылжу керек. Неге десеңіз, қазіргі таңда барлық мемлекеттің даму барысы осы цифрлизацияға келіп отыр. Әкімнің сұхбаты барысында менің ерекше назар аударғаным 4 ауылдың өзінде 300-ден астам жылыжайдың жұмыс істеп тұрғаны, барлық кәсіпкерлерге қажетті жағдай жасалып, жылыжай шаруашылығын дамытуға мүмкіндік берілген, дейді әкім. Біз сондай шаруашылықтардың біріне арнайы барып, ондағы жұмыстардың барысымен таныстық. Сондай кәсіпкерлердің бірі Дайрабек Түйебаев, ол 50 соттық жерге 3 жылыжай орналастырып, бүгінде мұнда қызанақ, қияр сынды көкөніс түрлерін өсіруде. Кәсіпкердің айтуынша еңбектің нәтижесі көп ұзамай көрініп, биыл мол өнім алуға үміт бар, дейді. Шаруашылықпен айналысқанымызға 95 жылдан бері, алдында жылыжаймен айналысқанымызға бір 15 жылдың көлемі болды. 15 жылдың көлемінде біз ауылдың әкімдеріне мыңда бір рахмет деп айтамыз. Ауданның әкімдері бізге қолдау беріп, арзан несиеде ақша беріп, сонымен әйтеуір қазір бала-шағамыздың бәрі игеріп, кредиттерден біраз құтылдық және өз пайдамызды көріп жатырмыз. Жемістердің бәрін осы ауыл тұрғындарына, одан кейін қалаға, Шымкентке апарып өткіземіз. Жағдай жақсы. Енді кейбір нелер бар, қиыншылықтар. Ондай болғаннан кейін болады ғой, бірақ ең мәселе алдында 1-2 жылда бізге субсидия береді, қазір субсидия беру тиылып қалды. Біз соны қолға алса дейміз. Субсидия өткені бізге қазір ұрықтың өзі өте қымбат бағада келіп жатыр. Мысалға мен 20 мың түп помидор ексем, 20 пашка аламын. 50 мыңнан 1 миллион ақшам ұрықтың өзіне кетеді. Оның дәрісі бар және басқа тыңайтқыштары бар, олар есептемегенде. Бұдан кейін мына күлеңкілерді алудың өзі де қымбатқа кетіп жатыр. Көктемге ерте егісімізді бітіріп, бәдіренді жинап алып, қазір қысқа қарай помидор ектік. Голландский помидор ектік. Ол енді Құдай қаласа октябрьде шығарамыз. Октябрь, ноябрь, декабрь осы айда тастап дейміз. Одан кейін 1,5 айдай демалыс, қайтадан январьдың ортасында қайтадан жұмыс басталады. Балам бар. Где-то бір 25 тоннадай аламыз ба деген ойдамыз. Ниеттеніп отырмыз. Алмағы где-то бір 50 соттық жер ғой. 50 соттық? Қанша теплица бар? Жарты гектарда жер. Менде қазір теплица үшеу, есіктің алдында тағы бір
жарты гектар бар. Мына жерде қазір 15 сотықтай мына жерде бар. Оған бадрин еккем, ана жақта тағы помидор еккем, бәріне. Келесі ауылға ат басын бұрғанда әкімнің жұмысына оң бағасын берген тұрғындарды да кездестірдік. Оның айтуынша округ құрамындағы 14 елді мекеннің тұрғындары әкімді өздері сайлаған, сондықтан халықтың сенімінен шыққан басшының бүгінгі жұмысына тұрғындардың көңілі толады. Осы ауылдың әкімін өзіміз ел болып, халық болып сайлағанбыз. Осы Қараспан ауыл округінде 14 ауыл бар. 14 ауылдың азаматтары сайлады осы кісіні. Бұл Асхат Абамышев деген әкім жігітіміз осы ауылдың азаматы. Осы жерде туып өскен. Халық танығасын, оны халық сайлады. Құдайға шүкір, бүгінге шейін істеп жатырмыз. Жаман емес, жақсы, жұмысы да жақсы, әдемі тартып жатыр. Ауылымызда 14 ауыл болса, мынау Қараспан елді мекені орталығы болып есептелінеді. Ауылымызда ауыз су бар, Құдайға шүкір, газ бар, асфальт бар, жарық бар, қаладан кемшілігіміз жоқ. Қаланың тұрғыны сияқты біздің де жағдайларымыз Құдайға шүкір жақсы. Өздеріңіз көргендей Қараспандағы атқарылып жатқан жұмыстар аз емес. Солардың бірі 2026-2027 оқу жылында ордабасылық оқушылар жазғы уақытын тиімді өткізуіне мүмкіндік беретін лагердің құрылыс жұмыстарының жүруі және еліміздің барлық өңірін қамтитын балық шаруашылығына инвестор тартылуы бұл әкімнің ізденімпаз іскерлігі деп топшыладық. Іскер басшы елдің ырысы, берекелі іс елдің тынысы дейді дана халқымыз. Ел ертеңіне жасаған әрбір ісіңіз берекелі болсын деп ауыл әкіміне сәттілік тіледік.